Саламатсыздар ма оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы кері функция ұғымын жалғастырамыз. Бүгінгі сабақта өзара кері функциялардың графиктерінің орналасу қасиетін біліп үйренесіздер. Өзара кері функция болатын y тең болады x-тен f және y тең болады x-тен g екі функциясын алайық. Олар өзара кері функциялар және осы функциялар y тең болады x түсіне қараған кезде симметриялы болатынын көрсетейік. Кез келген S және D нүктелерін алайық. S нүктесі бізде Y тең болады X-тен F функциясына тиісті, ал D нүктесі Y тең болады X-тен G функциясына тиісті болсын. Және S нүктесінің координаттары бізде A және B болса, онда D нүктесінің координаттары B және A болады. Егер біз S және D нүктелері өзара Y тең болады X түсіне симметриялы болатынын көрсетсек, онда сәйкесінше Y тең болады X-тен F және Y тең болады X-тен G функциялары Y тең болады X түсіне қарағанда симметриялы болады. Осы қасиетті координаттық жазықты графикте көрсетейік. Координаттық жазықта S және D нүктелерін белгілейік. Бізде S нүктесінің координаттары A және B, яғни X-іміз A-ға тең, Y-іміз B-ға тең болып тұр. Дәл осылай D нүктесін белгілейік. D нүктесінің координаттары бізде B және A, яғни X-тің мәні B-ға тең, Y-тің мәні A-ға тең. Енді суретте көріп тұрғаныңыздай, бізде B нүктесі, B нүктесі, A нүктесі, A нүктесі берілген. Бұл нені білдіреді? Яғни 0-де 0 нүктесінен бастап, бұл аралық B-ға дейін, және 0-де 0 бастап, бұл аралық B екеуі өзара тең. Яғни бұл нені білдіреді? Бұл пайда болған бізде шаршы болатын тік төртбұрыш. Енді Y тең болады X түсіне салайық, және оған сәйкесінше тиісті нүктелерін белгілейік. Y тең болады X түсіне бізде A нүктесі жатады және B нүктесі жатады. A нүктесінің координаттары бізде A да A, B нүктесінің координаттары бізде B да B, яғни өзара тең нүктелер. Енді көріп отқандай, бізде пайда болған A, S, B, D шаршы болып келеді. Неге? Себебі A, D ұзындығы бізде B азайтылған A-ға тең, және A, S ұзындығы бізде дәл солай B азайтылған A-ға тең. Яғни бізде A, S, B, D шаршы болғандықтан, және AB кесіндісі Y тең болады X түзуінің бойында жатыр, және S және D нүктелері өзара қарама-қарсы төбелері, яғни бұл шаршы, бұл диагональ. Ал біз білеміз, шаршының кез келген қарама-қарсы екі нүктесі диагональге қараған кезде симметриялы болады. Берілген тапсырманы орындайық. Берілген функцияға кері функцияны табыңыз. Y тең болады түбір астында 5x қосылған 3, мұндағы x артық немесе тең минус 5-тен 3-тен. Яғни функцияның анықталуы болса, минус 5-тен 3-тен плюс 8-тікке дейін. Енді кері функцияны табу үшін біз кері функцияны табудың алгоритмін қолданамыз. Яғни алгоритм бойынша біріншісі x-ті y арқылы түрлендіру керекпіз. Y тең болады түбір астында 5x қосылған 3-ке. Орындарын ауыстырамыз. Түбір астында 5x қосылған 3 тең болады y деп жазып алайық. Ары қарай түбір астынан құтылу үшін теңдеудің екі жағын квадраттаймыз. Сонда 5x қосылған 3 тең болады y квадратқа. Ары қарай 3-ті теңдеудің оң жағына тасымалдаймыз. Сонда 5x тең болады y квадрат минус 3-ке. Демек x тең болады y квадрат минус 3 бөлінген 5-ке. Яғни біз x-ті y арқылы түрлендіріп алдық. Алгоритмнің бірінші шарты бойынша. Ары қарай, екінші шарт бойынша шыққан теңдікте тәуелді айнымалыны y аргументті x арқылы алмастырамыз. Яғни x пен y-тің орнын алмастыру арқылы кері функцияны табамыз. Енді x тең болса y квадрат минус 3 бөлінген 5-ке, онда y тең болады керісінше x квадрат минус 3 бөлінген 5-ке. Яғни x пен y-тің орнын ауыстырдық. Сонда y тең болады x квадрат минус 3 бөлінген 5 функциясы y тең болады түбір астында 5x қосылған 3 функциясының кері функциясы болады. Байқап көрсеңіздер болады, біз 3-ті қосып түбір астына алдық, мұнда керісінше 3 азайтып квадраттадық. Енді анықталуы осымен мәндер жиынына қарайық. Алғашқы функцияда мәндер жиыны, яғни y артық немесе тең 0-ден, себебі түбір асты бізде әрқашан оң сан екенін білеміз. Демек кері функциямызда сәйкесінше анықталуы болса артық немесе тең 0 болу керек. Енді бізде айнымалы x квадрат болғандықтан ол әрқашан артық немесе тең 0-ден болады. Ары қарай
Берілген функциямызда анықталу болсы артық неместен минус 5-тен іш болды. Яғни x артық неместен минус 5-тен іштен. Сәйкесінше кері функцияда мәндер жиыны артық неместен минус 5-тен іш болу керек. Енді квадрат әр қашан оңсан болғандықтан y тең болады x квадрат минус 3 бөлінген 5 функциясы мәндер жиыны y артық неместен минус 5-тен іш болатын көруге болады. Сонда жауабымыз y тең болады түбір астында 5x қосылған 3 функциясының кері функциясы y тең болады x квадрат минус 3 бөлінген 5 болады. Келесі тапсырмамызды орындайық. Берілген функцияға кері функцияны табыңыз және олардың графиктерін бір координаттық жазықта салыңыз. Y тең болады бізде 5 бөлінген x азайтылған 2. Мұндағы x-тің мәні 2-ге тең емес. Енді кері функцияны табудың алгоритмін қолданайық. Біріншісі x-ті y арқылы өрнектейміз. Y тең болады 5 бөлінген x азайтылған 2. Пропорция орындаймыз. Сонда x азайтылған 2 тең болады бізде 5 бөлінген y-ке. Минус 2-ні оң жаққа тасымалдасақ, x тең болады бізде 5 бөлінген y қосылған 2-ке. Яғни біз x-ті y арқылы өрнектеп алдық. Ары қарай, өрнектегеннен кейін біз x пен y-тің орнын ауыстырамыз. Яғни y бізде тең болады енді 5 бөлінген x қосылған 2-ке. Мұнда назар аударайтын жайт қараңыздар. X тең емес 2-ге және y тең емес 0-ге. Бірінші функцияда. Ал екінші функцияда керісінше y тең емес 2-ге, ал x 0-ге тең емес. Яғни сәйкесінше анықталу болсы мен мәндер жиыны орнын ауыстырады. Енді функцияның кері функциясын тапқаннан кейін графикте көрсетейік. Енді екі функциямызды графикте көрсетейік. Жасыл түспен берілген график ол бізде y тең болады 5 бөлінген x минус 2-нің графигі. Және y тең болады x түзу берілген, оған симметриялы түрде бізде қызыл түспен y тең болады 5 бөлінген x қосылған 2-нің функциясының графигі берілген. Яғни көріп тұрғандай, екі өзара кері функция y тең болады x түзуіне қарағанда симметриялы болып келеді. Келесі тапсырмамызды орындайық. Берілген функцияға кері функцияны табыңыз және олардың графиктерін бір координаттық жазықтықта салыңыз. Мұндағы біздің функциямыз y тең болады түбірдің астында 3x азайтылған 2-ке. Мұндағы x-тің анықталу болсы, яғни x артық неместен бізде 3-тен 2-ден. Енді тағы да алгоритмді қолданамыз, яғни x-ті y арқылы түрлендіреміз. Функцияны жазып аламыз, y тең болады бізде түбірдің астында 3x азайтылған 2-ге. Теңдеудің екі жағын квадраттаймыз. Сонда бізде 3x азайтылған 2 тең болады y квадрат өрнегін аламыз. 2-ні оң жаққа тасымалдасақ, 3x-тің мәні тең болады бізде y квадрат қосылған 2-ге. 2 жағын 3-ке бөлсек, x тең болады y квадрат қосылған 2 бөлінген 3 өрнегін аламыз. Яғни біз x-ті y арқылы түрлендіріп алдық. Екінші амал, x пен y-тің орнын ауыстырамыз. Яғни y тең болады бізде x квадрат қосылған 2 бөлінген 3-ке. Бұл функция бізде y тең болады түбір астына 3x азайтылған 2 функциясының кері функциясы болып келеді. Мұнда да назар аударатын жайт қараңыздар. Бізде x артық неместен 2-ден 3 анықталу болса бірінші функцияда, керісінше екінші функцияның мәндер жиынына тиісті болып тұр. Ал бізде y тең болады артық неместен 0 мәндер жиыны, керісінше функцияның анықталу болса, яғни өзара орнын ауыстырады. Бұл жайтты қа графикте дұрсап тұрып көрсетеміз. Енді сәйкесінше берілген функциялардың графиктерін суретте көрсетейік. Жасыл түспен боялған бізде график y тең болады түбір астында 3x азайтылған 2 функциясының графигі. Мұнда y-тің мәні, яғни мәндер жиыны бізде артық неместен 0-ден, себебі түбір асты екенін білеміз. Енді анықталу болса бізде 3-тен 2-ден, яғни x 3-тен 2-ден артық, 3-тен 2-ден плюс x-тікке дейін болады. Сәйкесінше біздің кері функциясының графигі бізде орын ауыстыру керек, яғни керісінше мәндер жиыны бізде артық неместен 3-тен 2-ден болу керек, ал анықталу болса артық неместен 0-ден болу керек x-тің мәні. Енді жасыл түспен боялған функцияның графигін салдық, y тең болады x түзуін салдық. Енді қызыл түспен берілген график ол бізде y тең болады x квадрат қосылған 2 бөлінген 3 функциясының графигі. Бұл жерде анықталу болса бізде минус x-тіктен плюс x-тікке дейін беріліп тұр. Біз яғни графиктің қазір сол жағын қиямыз. Енді қызыл түспен берілген бізде y тең болады x квадрат қосылған 2 бөлінген 3 функциясы y тең болады түбір астында 3x азайтылған 2 функциясының кері функциясы болып тұр. Неге? Себебі қараңыздар. Бұл функцияда, яғни бірінші функцияда y тең болады 3x азайтылған 2 түбір астында мәндер жиыны 0-ден артық болса, сәйкесінше бұл функцияның графигінде анықталу болсы артық неместен 0 болып тұр. Y тең болады түбір астында 3x азайтылған 2 функциясында
анықталу болса, яғни x артық неместен 3-тен 2 болып тұрса, керін функциясында бізде мәндер жиыны 3-тен 2-тен артық неместен болып тұр. Яғни анықталу болса мәндер жиыны орын ауыстыратына өте мұқият болу керек. Сонда бізде параболаның сол жағы түгелдей қиылып тастады. Келесі тапсырма. Берілген функцияға кері функцияны табыңыз және олардың графиктерін бір координаттық жазықтықта салыңыз. Берілген функциямыз бізде y тең болады x куб азайтылған 6x квадрат қосылған 12x азайтылған 3. Енді кері функцияны табу алгоритмін қолданамыз, яғни біріншісі біз x-ті y арқылы түрлендіріп алуымыз керек. y тең болады x куб азайтылған 6x квадрат қосылған 12x азайтылған 3 деп жазып аламыз. Енді бұл бізде кубтық теңдеу болып тұр, көріп тұрсыздар. X куб азайтылған 6x квадрат қосылған 12x азайтылған 3-ті біз x азайтылған 2-нің кубы қосылған 5 деп жазып аламыз. Осылай түрлендіреміз. Енді x азайтылған 2-нің кубы қосылған 5 бізде тең болып тұр y-ге. 5-ті теңдеудің оң жағына тасымалдаймыз. Сонда бізде x азайтылған 2-нің кубы тең болады y азайтылған 5-ке. 2 теңдеудің екі жағында 3-ші түбірін астына алсақ, x азайтылған 2 тең болады бізде 3-ші түбір астында y азайтылған 5-ке. 2-ні теңдеудің оң жағына тасымалдасақ, x тең болады 3-ші түбір астында y азайтылған 5 қосылған 2 теңдеуін аламыз. Яғни алгоритм бірінші амалын орындадық, x-ті y арқылы түрлендіріп алдық. Ары қарай, екінші амалымыз біз x пен y-тердің орындарын ауыстырамыз. Яғни енді бізде y тең болады 3-ші түбірінің астында x азайтылған 5 қосылған 2-ге. Бұл бізде y тең болады x куб азайтылған 6x квадрат қосылған 12x азайтылған 3 функциясының кері функциясы болып табылады. Бұл жағдайда екеуінің де анықталу облысы минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін болады, және мәндер жиынында минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін болады. Себебі 3-ші түбір астында бізде теріс сан шығуы әбден мүмкін. Енді берілген функцияларымызды координаттық жазықта кескіндейік. Қызыл түспен берілген ол бізде 3-ші түбір астында x азайтылған 5 қосылған 2 функциясының графигі, ал көк түспен берілген ол бізде x куб азайтылған 6x квадрат қосылған 12x азайтылған 3 функциясының графигі, яғни қызыл түспен берілген функция көк түспен берілген функцияға кері функция болып келеді, және олар суретте көріп тұрғаныңыздай y тең болады x түсуіне қараған кезде симметриялы түрде орналасқан. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақта біз кері функцияны табуды қайталадық, және өзара кері функциялардың орналасу қасиетін талдадық, және осы қасиетке байланысты әртүрлі есептер шығардық. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы. Бүгінгі сабақта сіздер мәтінде көтерілген мәселеге автор мен оқырманның қарым-қатынасын ескере отырып, сұрақтар құрастырасыздар және оны бағалайсыздар. Сондай-ақ, будан сөздердің емдесін меңгересіздер. Ахмет Байтұрсынұлының атын естігенде кез келген қазақ баласының санасында бірден бес арыстың бірі, қоғам қайраткері, алаш партиясының мүшесі, немесе қазақ газетінің бас редакторы, қазақ тіл білімінің атасы деген ойлар оралады. Ал енді сіздер үшін Ахмет Байтұрсынұлы кім? Сіздер өз білімдеріңізге сүйеніп, ұлт ұстазы туралы ойларыңызды мына кестеге толтырыңыздар. Кестені толтырып болсаңыздар, дұрыс жауаппен салыстырып көрейік. Ахмет Байтұрсынұлы Қазақ автономиялық кеңестік социалистік республика орталық атқару комитетінің мүшесі, ақын, мысал жанрының бірегей үлгісін салушы, аудармашы, оқу-ағарту ісінің білгір әдістемешісі, Қазақ баспасөзінің,
терминологиясының негізін салушы, Қазақ академиялық орталығының төрағасы, жоғарғы оқу орындарының профессоры, қалық мұрасын жинақтаушы, зерттеуші, құрастырушы ғалым, Қазақ әліпбиінің реформаторы және Қазақ тіл білімі мен әдебиеттану ғылымының негізін қалаушы. Мінекей, осы мәліметтерден ақ Ахмет Байтұрсынұлының ұлттық тарихымыздағы ешкімен салыстыруға болмайтын өзіндік дара жолы бар, ерекше дарынды тұлға екенін көруге болады. Әрине, аздаған уақыт ішінде ұлт ұстазының барлық қырын айтып тауысу әсте мүмкін емес. Сондықтан да, құрметті оқушыларым, бүгінгі сабағымызда оның тіл біліміне сіңірген еңбегі жайлы айтатын боламыз. Қазір Әбіш Кекілбайұлының «Ұстаз ұлағаты» атты мақаласынан үзінді тыңдайық. Қазақ тілінің дамуына жер жаралып, су аққалы бергі қалған қазақтың қосқан үлесі бір парада, Ахмет Байтұрсынұлының бір өзінің сіңірген еңбегі бір пара. Сол арқылы түркітануға да келелі үлес қосты. Жаңа жазу, жаңа әліппе, тұңғыш емле, тұңғыш фонетика, тұңғыш грамматика, тұңғыш синтаксис, тұңғыш терминология және әдістеме, тіл ашарлар, тіл танытқыштар, тіл жұмсарлар. Ұлттық тіл біліміне түпкілікті темір қазық болар мәңгілік үлестер. Ахмет Байтұрсынұлы ұлттық дамудың талай жыл әбден тот басып қараусыз қалған, тіпті қараңғала жаздаған тегершігін бір өзі айналдырып көріп, мігірсіз қозғалысқа қосып берген ердегінің ерлеріндей ерен тұлға. Туған халқының рухани жаңғыруының сырын тап ондай біліп, сол жолда қалтқысыз еңбек етіп, мәңгі ескірмейтін ағыл-тегіл мол үлес қоса алған қайраткер Қазақ топырағында оған дейін де, одан кейін де болған емес. Ақаң өз өмірін былай суреттейді. Рақатсыз өтсе де өмір жасым, бұл жөнімнен Құдайым айырмасын. Шалдық атын, шаршайтын жерлер де бар, шыққызбайтын жолыңда өрлер де бар. Шаршайды деп ойлама шалдыққаннан, ұзақ сынып жатпаспын жалыққаннан, жұрт қолымнан келмесе өкпелемес, барын сақтап, мен аяп алып қалмам. Тән көмілер, көмілмес еткен ісім, ойлайтындай мен емес бір күнгісін, жұрт ұқпаса, ұқпасын, жабықпаймын, ел бүгіншіл менікі ертең үшін. Шын азаматты пендешілікке, шын ерді есерлікке жібермейтін де осы ертеңге деген сенім, келешек алдындағы жауапкершілік. Ахмет Байтұрсынұлы өз арманы жолында арыстанның аузына, зымыстанның түбіне бара жүріп, қалқына қалтқысыз еңбек сіңіре білді. Елдің арасына алалық кіргізетін айтыс тартыстардан аулақ тұрып, тек қана ұлттық мүддеге қызмет етті. Мінекей, мәтінді тыңдап болдық, енді мәтінде кездесетін кейбір сөздердің мағынасына көз жүгіртейік. Тегершік – арбаның дөңгелегі. Мігірсіз, тынымсыз, тоқтаусыз. Зымыстан – қорлық, азап, пәле, қиындық. Қымбатты менің зейінді оқушыларым, енді мәтін бойынша бекіту тапсырмаларына көшейік. Екінші тапсырмада сіздер мәтінде көтерілген мәселеге автор мен оқырманның қарым-қатынасын ескере отырып, екі сұрақ құрастыратын боласыздар. Сіздерге мәтінде көтерілген мәселелер берілген. Ахмет Байтұрсынұлының қазақ тіліне сіңірген ерен еңбегі. Қазақ тілі рухани жаңғырудың қайнар бұлағы. Келешек алдындағы жауапкершілік. Сондай-ақ, тамсану, таңырқау, мойындау, бағалау сияқты автор мен оқырманның арасындағы қарым-қатынас түрлері де ұсынылды. Енді сіздерге екі сұрақ құрастыру тапсырмасы қалды.
Бұл тапсырма сіздерге қиындық туғызады деп ойламаймын. Қанеки, іске сәт. Тапсырманы орындап болсаңыздар, дұрыс нұсқамен салыстырып көрейік. Бірінші сұрағымыз: рухани жаңғыру мәселесін ақын қалай жүзеге асырды? Екінші сұрағымыз: қазақ тілі мәселесіндегі Ахмет Байтұрсынұлы еңбегінің даралығы неде? Бұл тапсырма әрине сіздерге де қиындық туғызды деп ойламаймын. Ендеше келесі тапсырмамызға көшейік. Үшінші тапсырмада Ахмет Байтұрсынұлының өлеңінен алынған мына бір үзіндіге баға беріңіздер. Мынау сорлы шал, бойына назар сал, сақал шашы ақ, қайратты шақ, баладан ада, қарадан таза, ауқаты шабақ, сусыны шалап, аяқта шарық, қатқан аш арық, шабақтан шалаптан болсын ба қарық. Үзіндіде айтылған ойдың бүгінгі тақырыпқа байланысы бар ма? Олай ойлауыңыздың себебін түсіндіріңіз. Өлең жайлы пікіріңіз қандай? Осы тапсырманы орындамастан бұрын көк сиямен берілген сөздердің мағынасын түсініп алайық. Баладан ада. Ада жоқ деген мағынаны береді. Яғни баласы жоқ. Қарадан таза. Қара ірі қара мал, демек малы да жоқ, ауқаты ас тамақ, шабақты білесіздер, кішкентай балық, шалап су қосылған айран, шарық кезден немесе шикі теріден орап бүріп тігетін шаруаның аяқ киімі. Ендеше тапсырманы орындауға көшейік. Егер жауаптарыңыз әзір болса, экрандағы дұрыс нұсқамен салыстырып көрейік. Бір қарағанда, үзіндінің бүгінгі тақырыпқа ешқандай қатысы жоқ сияқты. Өйткені өлең халықтың ауыр тіршілігін сипаттайды. Дегенмен де, зер салып қарайтын болсақ, үлкен байланыс бар. Себебі, автор оқушыларды ш дыбысы мен ш әрпіне үйрету үшін осындай тілашар өлең жазған. Демек, бұл да автордың қазақ тіліне сіңірген еңбегі. Өлеңнің мағынасы терең, тілі түсінікті. Оңай оқылады. Бұндай шағын әрі мағыналы өлеңдер маған ұнайды. Ақын шеберлігі мені тәнті етті. Расында да Ахмет Байтұрсынұлының тіл, ой шеберлігі оның өлеңдерінде ғана емес, барша азаматтық іс-әрекеттерінде айқын көрініп тұрады. Мәселен, мені Ахмет бабамыздың қазақ тілі грамматикасы терминдерін жасаудағы қазақ ұғымымен өлшеп, дөп басып тауып айтатын тапқырлығы тамсандырады. Ойлап қараңыздаршы, жай ғана оқшау сөзді алып қарайық. Оқшау сөз бөлек ешкімге қосылмайды дегенді білдіреді. Ал қазақ тілдегі де қызметі дәл солай. Басқа сөйлем мүшелерімен грамматикалық байланысқа түспейді, жалғыз, яғни бөлек тұрады. Ал шылауды алып қарайық. Өзінің айтары жоқ, біреудің ығында жүріп, әрдайым соның айтқанын орындаушы деп түсінуге болады. Қазақ тілінде дәл солай. Лексикалық толық мағынасы жоқ, сұраққа жауап бермейді, сөйлем мүшесі бола алмайды, бірақ сөз бен сөзді, сөйлем мен сөйлемді байланыстырып тұратын сөз табы. Шын мәнінде Ахмет бабамыздың ойлаған барлық терминдері
Алыстан анаңдай әлпештеп, айғайлап, мимұндалап деп тұрады. Тек қана соны байқап, көретін көкірек көзіміз болса болғаны. Ахмет үлгісімен соңғы кезде тілімізге енген термин сөздердің бірі будан сөздер. Ат айтып тұрғандай, будан, яғни аралас. Қазақ сөзі мен шетел сөзінің араласуынан болған сөздерді будан сөз деп айтамыз. Оған агроөнеркәсіп, аудиокітап, биоотын, автошеру, дендробақ, зоодүкін, бейне таспа, бейне ролик, белашабандоз сияқты мысалдар жатады екен. Құрметті оқушылар, мінекей өздеріңізбен бірге будан сөздер емлесін меңгердік. Қазір бекіту мақсатындағы тапсырмаларға көшейік. Сіздерге будан сөздер берілген. Міндеттеріңіз мына салалардың қайсына жататынын анықтап, кестені толтырасыздар. Іске сәт. Бірге тексерейік. Бейнефильм мәдени саладағы будан сөз, агроөнеркәсіп қоғамдық саяси саладағы будан сөз, инфрақұрылым экономика саласындағы будан сөз, геосаясат қоғамдық саяси саладағы будан сөз, аудиокітап мәдени салаға жатады, биоотын экономика саласына жататын будан сөздер екен. Оқушылар, күнделікті өмірімізде біз кірме сөздер, термин сөздер, будан сөздерді көптеп қолданамыз. Осы қолданыс барысында Ахмет Байтұрсынұлының мына бір жүрек жарды пікірін назарларыңызда ұстағанды жөн деп санаймын. Тіл тазалығы дегеніміз ана тілдің сөзін басқа тілдің сөзімен шұбарламау. Басқа тілден сөз тұтыну қажет болса, жұртқа сіңісіп, құлақтарына үйір болған, мағынасы халыққа түсінікті сөздерді алу керек. Сонымен бүгінгі сабақта сіздер мәтінде көтерілген мәселеге автор мен оқырманның қарым-қатынасын ескере отырып, сұрақтар құрастырдыңыздар және оны бағаладыңыздар. Будан сөздердің емлесін меңгердіңіздер. Құрметті оқушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар. Саламатсыздар ма? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы айналмалы қозғалыс динамикасының негізгі теңдеуі. Бүгінгі сабақта айналмалы қозғалыс динамикасының негізгі теңдеуін есеп шығаруда қолдануды үйренеміз. Жалпы айналмалы қозғалыс динамикасының негізгі теңдеуі дегеніміз ол біздің ілгерілмелі қозғалыстағы негізгі теңдеуге негізделген. Яғни, біз білетін F тең ma формуласына негізделген. Бірақ айналмалы қозғалыс барысында біз осы қатты дененің әрбір нүктесін дербес қарастырайық. Және әрбір нүктеге әсер ететін белгілі бір күш бар деп ойласақ, сол күштің мәні сол нүктенің үдеуіне көбейтіндісіне тең. Және біз білетініміз, әр нүктенің үдеуі сол нүктенің жылдамдығындағы өзгерістің уақытқа қатынасы. Яғни жылдамдықты біз дене қатты болғандықтан омега көбейтілген r i деп жазаламыз. R деп отырғанымыз біздің ол нүктенің белгілі бір қарастырып отырған нүктенің айналу осінен қашықтығы екен. Сонымен осы үш теңдеуді байланыстыра отырып, алдымен үдеудің мәнін дельта омега көбейтілген r i бөлінген дельта t деп жазамыз. Сонымен біздегі әр нүктеге әсер ететін күштің мәні тең болады mi r i дельта омега бөлінген дельта t. Ары қарай осы теңдеуді ары қарай қарастырмастан бұрын осы қысқаша бір видеоға назар аударайық. Себебі күш моментін еске салу біздің осы теңдеуімізді ары қарай дамыту үшін керек екен.
Әр бір жұмысшы бұрғыға 300 ньютон метрге тең бірдей күш моментімен әсер етеді. Екі жұмысшы бірге әсер етсе, онда олардың әрқайсының күш моменті бұрынғының сол бағытта айналысын тудырады. Дәл сол себепті олардың күш моменттері қосылады. Жұмысшылар жағынан бұрғыға әсер ететін күш моменті 600 ньютон метрге тең. Күш моменттерінің бірі сағат тілі бағытымен ал, екіншісі сағат тіліне қарама-қарсы бағытта әсер еткенде, бір күш екіншісінен азайтылады. Сонымен, біз бастапқыда FI тең MI RI дельта омега бөлінген дельта Т деген өрнекпен аяқтаған едік. Енді осыны ары қарай жалғастырайық. Екі өрнектің екі жағында RI деген шамаға көбейтетін болсақ, сол жақта бізде күш моментінің мәні шығады. Ал оң жақта дельта омега бөлінген дельта Т барлық нүктелерге бірдей болғандықтан, мына қосындылардың ішіндегі, яғни осы MI RI квадрат дегеніміз бізге I деген мәнді береді екен. А дельта омега бөлінген дельта Т ол бізге таныс шама, ол бұрыштық үдеу. Сонымен FI RI-лардың қосындысы бізде денеге әсер ететін толық күштердің моменті, ал MI RI квадраттардың қосындысы ол біздегі дененің инерция моменті, ал дельта омега бөлінген дельта Т дегеніміз ол дененің бұрыштық үдеуі болады екен. Осы теңдеуді біз, осы формуланы айналмалы қозғалыс динамикасының негізгі теңдеуі деп атаймыз. Енді осы айналмалы қозғалыс динамикасының физикалық мағынасын түсіну үшін осы бір қарапайым мысалға назар аударайық. Дөңгелек шинасын металға ауыстырсақ, онда дөңгелектің инерция моменті үлкен болады. Осыған байланысты, оны қозғалысқа келтіру қиындау. Сонымен бірге қозғалыстағы дөңгелекті тоқтату да ауыр. Айналмалы қозғалыс динамикасының негізгі теңдеуі, немесе айналмалы қозғалыс үшін Ньютонның екінші заңы деп отырғанымыз мына формула екен. Анықтамасын оқитын болсақ, денеге түскен сыртқы күштер моменттерінің қосындысы, яғни M, дененің инерция моментімен, яғни I, бұрыштық үдеудің көбейтіндісіне тең. Бұрыштық үдеу дегеніміз эпсилонмен белгіленеді. Яғни M тең I көбейтілген эпсилон. Күштердің моменттерінің қосындысы тең, дененің инерция моменті көбейтілген бұрыштық үдеу. Енді осы Ньютонның айналмалы қозғалысын импульс түріндегі екінші заңын қарастырып көрейік. Алдымен ол үшін ілгерілемелі қозғалыстағы Ньютонның екінші заңын еске түсірейік. Біз оны F дельта Т тең M дельта V деп жазамыз. Біз білетін негізінде F тең MA формуласынан шығады бұл. Себебі A дегеніміз үдеу, үдеудің мәні дельта V бөлінген дельта Т. Өрнектің екі жағында дельта Т-ға көбейту арқылы біз F дельта Т тең M дельта V деген өрнекке келеді екенбіз. Осы жерден біз F тең M дельта V бөлінген дельта Т деп жасақ болады. Екі жағында R-ға көбейтсек, FR тең болады M дельта V R бөлінген дельта Т. Осы жердегі MVR дегенімізді біз дененің импульс моменті деп алсақ, онда импульс моментінің анықтамасы дене импульсінің дене айналу осінен қашықтығына көбейтіндісі деп айтсақ болады. Дене импульсы деп отырғанымыз ол массаның жылдамдыққа көбейтіндісі екен. Импульс моментінің өлшем бірлігі джоул көбейтілген секунд, немесе метр квадрат көбейтілген килограмм бөлінген секунд. Сонымен осы формуланы біз дельта L бөлінген дельта T тең болады күш моменттерінің қосындысы деп жаза алады екенбіз. Себебі біз M дельта V көбейтілген R-ды дельта L деп көрсете аламыз. Келесі видеода осы импульс моментіне қатысты бірнеше мысал көресіздер, және импульс моменті туралы түсініктеріңізді дамытасыздар. Егер дененің мөлшері оның айналу осінен арақашықтығымен салыстырғанда өте аз болса, онда шамамен алғанда оның импульс моментін дене массасымен оның қозғалыс жылдамдығының және оның айналу осінен қашықтығының көбейтіндісі арқылы есептеуге болады. Бұл жіпке ілінген шардың айнымалы қозғалысы кезінде, сонымен қатар күнді айнала қозғалатын планеталар жағдайында қолданады. Келесі тақырыптарды қарастырмас бұрын, осы импульс моментіне қатысты бір тапсырманы орындап көрейік.
Оқушы жеңіл созылмайтын жіпке салмағы 2 килограмм денені байлап, оны радиусы 1 метр көлденең шеңбер бойымен 2 метр бөлінген секунд жылдамдықпен айналдыруда. Осы анимацияда көргендеріңіздей. Біраз уақыттан соң жіп оқушының саусағына орала бастады. Шеңбер радиусы 1/2 метр болған кездегі дененің жылдамдығын табыңыз. Берілгендері масса тең 2 килограмм, бастапқы жіптің, яғни бастапқы траекторияның шеңбердің радиусы 1 метр, кейінгі радиусы 0,5 метр, және бастапқы сызықтық жылдамдықтың мәні 2 метр бөлінген секунд. Ал бізге дененің соңғы жылдамдығын табу керек. Шешуіне келетін болсақ, біз импульс моментінің сақталу заңын қолданамыз. Және MV0 көбейтілген R0 тең болады MVR деп жазады екенбіз. Солайша біздегі жылдамдықтың мәні тең бастапқы жылдамдық көбейтілген бастапқы радиус бөлінген соңғы радиус. Солайша жылдамдық тең 2 метр бөлінген секунд көбейту 1 метр бөлінген 0,5 метр. Жауабы соңғы жылдамдық тең 4 метр бөлінген секунд. Яғни біз байқағанымыздай, оқушы денені айналдыру барысында егер жіп саусағына орала бастайтын болса, ол жылдамырақ айнала бастайды екен. Импульс моменті және инерция моменті. Жалпы импульс моментін біз MVR ретінде анықтадық, және V тең омега R дедік. Солайша біз импульс моментін келесідей жаза аламыз. M омега R квадрат. Және біз I-дың MR квадратқа тең екендігін білеміз. Яғни I деп отырғанымыз дененің инерция моменті. Солайша импульс моменті тең болады инерция моменті көбейтілген бұрыштық жылдамдық деген формуланы табады екенбіз. Яғни импульс моменті инерция моментіне және бұрыштық жылдамдыққа тура пропорционал шама. Осы мысалдан сіздер импульс моментінің шын мәнінде вектор екендігін түсінесіздер. Бұрыштық жылдамдық векторлық шама болып табылады, және оның векторының бағыты оң қол ережесі бойынша анықталады. Импульс моменті бұрыштық жылдамдық пен инерция моментінің көбейтіндісі болғандықтан, импульс моментінің векторының бағыты бұрыштық жылдамдық векторының бағытымен бағыттас болады. Жалпы біз атаған импульс моментінің сақталу заңы ол жабық жүйеде айналатын денелердің бұрыштық импульсы тұрақты болып қалады. Яғни күштер моменті тең болады дельта L бөлінген дельта T тең 0. Себебі жабық жүйеде сыртқы күштер моменті жоқ деп есептейміз. Солайша дельта L тең 0. Сол себепті L, яғни импульс моменті, не болмаса инерция моментінің бұрыштық жылдамдыққа көбейтіндісі тұрақты шама екен. Сонымен I1, омега-1 егер бастапқы инерция моменті мен бастапқы бұрыштық жылдамдықтың мәні болса, ол тең болу керек соңғы инерция моменті мен соңғы бұрыштық жылдамдықтың көбейтіндісіне. Импульстің сақталу заңына қатысты келесі видеоға назар аударайық. Дөңгелекті ұстап тұрған адамның импульс моменті 0-ге тең. Ол дөңгелекті бір бағытта айналдыра бастағанда, оның денесі қарама-қарсы бағытта қозғала бастайды. Сондықтан импульс моментінің сақталу заңы бойынша қорытқы момент 0-ге тең болып қалады. Импульс моменті оған қойылған жүк болған жағдайда да адамның инерция моментінен аз болады. Сондықтан дөңгелекпен салыстырғанда баяуырақ қозғалады. Ал енді осы тапсырмаға назар аударсақ, ұршықты, яғни жіп иіретін құралды айналдырғанға дейінгі және айналдырғаннан кейінгі адамның бұрыштық жылдамдық векторын және дөңгелектің бұрыштық жылдамдық векторын көрсеттіңіз.
vektorların uzunluğuna nazar aударınız. Yani bu yerdeki şeşimi, eğer ұршықты біз бастапқыда суретте көрсетілгендей сағат тілі бойымен айналдыратын болсақ, онда оның оң қол заңы бойынша оның векторлық бағыты төмен қарай болады. Сонымен ұршықты аударғаннан кейін біз білетін ұршықтың бұрыштық жылдамдығының бағыты жоғары қарай болады екен. Және адам сол себепті инерция моментінің, яғни импульс моментінің сақталуына сай сағат тілі бойымен айнала бастайды екен. Импульс моментінің сақталу заңына байланысты тағы бір мысалға назар аударыңыздар. Импульс моменті векторлық шама болғандықтан, импульстің сақталу заңынан импульс моменті векторының бағытының да тұрақты екендігін көре аламыз. Сондықтан айналу жылдамдығы үлкен денелердің қозғалыс барысында тұрақтырақ болады. Мысалы, дискіні шаткиге лақтыру. Күнделікті өмірде қорытқы күш моменті үнемі нөлге тең бола бермейді, және импульс моментінің сақталу заңы кейбір жағдайларда ғана орындалады. Шын мәнінде сіздер байқаған осы заңдылықты футболшылар өте жиі қолданады. Яғни алыстан тепкен кезде доптың траекториясы байқатқан кезде дәлірек болу үшін допты әдейі осылай айналдырады екен. Не болмаса кейде доптың траекториясы керісінше қақпашыға анықтауы қиын болу үшін допқа ешқандай бұрыштық жылдамдық бермей тебуге тырысады екен. Келесі видеода сіздер климаттардың және жалпы жердің айналуының орбитаның осы импульстің сақталу заңына байланысты екендігін, соған тәуелді екендігін көресіздер. Планеталардың қозғалысы Кеплер заңдарымен сипатталады. Кеплердің екінші заңы импульс моментінің сақталу заңымен байланысты. Күнді айнала қозғалатын планеталар күннен ең алыс орналасқан кезде ең аз жылдамдықпен қозғалады, және күнге ең жақын орналасқанда ең үлкен жылдамдықпен қозғалады. Орбитаның әрбір нүктесінде импульс моментінің сақталу заңы орындалады. Біз жыл мезгілдерінің өзгерісі импульс моментінің сақталу заңымен байланысты деп айта аламыз. Бұл принцип жердің айналу өсінің әрқашан бір бағытта айналуын қамтамасыз етеді. Бір жыл ішінде жер күнді толық бір айналып шығатындықтан, күн сәулесінің түсу бұрышына байланысты солтүстік және оңтүстік жартышарлар өзгереді. Бұл жартышарларда қыс мезгілі немесе жаз мезгілі болып жатқанын анықтайды. Жер орбитасы эллипске ұқсайды, бірақ оның формасының дөңгелектің формасынан айырмашылығы шамалы. Енді бүгінгі сабағымызды қорытындылайтын болсақ, біз айналмалы қозғалыс динамикасының негізгі теңдеуімен таныстық. Яғни ол біздегі күштердің моменті тең болады, инерция моменті көбейтілген бұрыштық үдеу. Және күш моменті тең, бұрыштық импульс деп атаймыз кейде. Не болмаса импульс моментінің өзгерісі бөлінген уақыт. Яғни осы екі формулаларды қолдана отырып есептер шығардық. Және импульс моментінің сақталу заңымен таныстық. Назарларыңызға рахмет. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі біздің қарастыратын сабағымыз рибонуклеин қышқылы және дезоксирибонуклеин қышқылы молекулалар құрылысының ұқсастықтары мен айырмашылықтары. Бүгінгі сабақта рибонуклеин қышқылы және дезоксирибонуклеин қышқылы молекулаларының құрылысын салыстырамыз. Оқушылар, өткен тақырыптарда біз ДНК және РНК молекулалар туралы өткен болатынбыз. Бұл нуклеин қышқылдары жасушаның негізгі тіршілік көздері болып саналады. Және
нуклеин кышкылдары өлү табигатты тирі табигаттан осы молекулалар аркылы ерекшелендиреди. Бүгүнкү сабакта биз РНК молекуласын жана ДНК молекуласынын айырмашылыктарын жана оксостуктарын караштыратын болабыз. Эсимизге түрөйк. Жасушанын ичинде негизинен 4 органикалык зат бар. Олар көмүрсулар, наруздар, липидтер жана нуклеин кышкылдары. Бул 4 органикалык зат күрделі зат болуп саналат. Сондуктан аны ғылыми тилде биополимерлер немесе макромолекулалар деп атайды. Күрделі зат болгондуктан олардын эң кичинтай бөлшектери, яны мономерлери болот. Мисалы, көмүрсулар, күрделі көмүрсулар полисахаридтер карапайым көмүрсулардан немесе айтканда моносахаридтерден турады. Ал липидтер май кышкылдары менен глицериннен, наруздар амин кышкылдарынан, ал нуклеин кышкылдары нуклеотидтерден турады. Осы нуклеин кышкылын алгач рет Йоган Мишер лейкоцит жасушасынын ядросунан тапкан болатын. Ал ядро деген мағына латынша нуклеус деген мағына билдиреди. Сондуктан табылган зат нуклеин кышкылы деп аталган. Жане кышкыл деп касына кошумча косуу онун курамындагы фосфор кышкылынын болууна байланышты. Яны нуклеин кышкылдарынын курамына фосфор кышкылынын калдыгы кирет. Сонун катар нуклеин кышкылдарынын курамында көмүртеги, суутеги, оттеги, азот жана фосфор элементтери кирет. Эң биринчи ДНК жана РНК молекулаларынын оксостуктарын караштырайык. Эки молекулада нуклеин кышкылдарына жатат. Яны нуклеин кышкылдарынын дезоксирибонуклеин кышкылы жана рибонуклеин кышкылы, кыскача айтканда ДНК жана РНК молекулалары болот. Экөөнүн эң биринчи оксостугу алардын мономерлеринде. Бул мономер нуклеотид. Нуклеотид экөөндө да 3 бөлүнөт. Анын курамында фосфат тобу, пентоза канты жана азотту негиздер болот. Азотту негиздер экөөндө да пиримидиндик жана пуриндик деп экиге бөлүнөт. ДНК жана РНК молекулаларына сайкес келетин ортак азот негиздер аденин, гуанин жана цитозин. Ал энди айырмашылыктарына назар аударайык. Өздөрүңүз көрүп тургандай, эң биринчи айырмашылыгы онун курулумунда. РНК молекуласы бир тизбекти курулум, ал ДНК молекуласы кос тизбекти жана шишикталган пишинде келет. Бул курулумдагы биринчи айырмашылыгы. Экинчи айырмашылыгы азотту негиздеринде ДНК молекуласында тимин азот негиз болса, РНК молекуласында урацил болот. Яны РНКда урацил, ДНКда тимин азотту негиз болот. Бул экинчи айырмашылыгы. Келеси айырмашылыгы онун кантынын курамындагы көмүрсууга байланыштуу. ДНК молекуласында пентоза кантына жататын дезоксирибоза атауы да соған байланысты берілген, ал рибонуклеин кышкылының құрамында рибоза қанты болады. Бұл айырмашылықтарды есте сақтау қажет. Және Чаргаф ережесі бойынша ДНК молекуласындағы аденин саны тиминге, гуанин саны цитозинге тән. Келесі тағы бір айырмашылықтың бірі молекулалардың орналасуында. Суретте ДНК молекуласының ядрода орналасуы көрсетілген. Яғни ДНК молекуласы ядроның ішінде орналасады. Дәлірек айтсақ, ядрашықтың ішінде хромосомалар болады. Адамның дене жасушаларында 46 хромосома, ал жыныс жасушаларында 23 хромосома. Хромосоманың ДНК-ға қандай қатысы бар? Біз білеміз, хромосома ДНК-ның жіпшелерінен және олардың сыртынан қаптайтын арнайы наруздардан құралады. Яғни хромосома ядро ішіндегі тоқым қолау ақпаратын сақтайтын құрылым. Келесі ДНК молекуласы сонымен қатар митохондрияның ішінде де және пластидтердің ішінде де кездеседі. Бірақ та айырмашылығы ядрода орналасатын ДНК маңызды ДНК болып саналады. Ол ядролық ДНК деп аталады. Ал митохондрияда болатын ДНК митохондриялық,
Al plastiklerde bolatın ДНК пластиттік ДНК деп аталынады. Тағы бір айырмашылығы митохондрия мен хлоропластардың немесе пластиктердің құрамында кездесетін ДНК молекуласы сақина тәрізді болады. Оларды плазмида деп атауға болады. Дәл сондай ДНК молекулалары бактериялардың жасушаларында да кездеседі. Сондықтан ғалымдардың пайымдауы бойынша ертеде митохондрия және пластиктер мүмкін бактерия болған шығар деп тұжырымдалады. Сондай ой бар. Оны эндосимбиоз теориясы деп атайды. Осы теория өте қызықты, өздеріңіз қосымша ғаламтордан оқуларыңызға болады. Ал енді РНК молекуласын орналасуы. РНК молекуласы да ДНК сияқты ядраның ішінде орналасады. Және қосымша цитоплазмада болады. Бұл басты айырмашылығы. Біз жаңа ДНК-да цитоплазма дегенді айтқан жоқпыз. Ядраның екі мембраналы органоид деген білеміз, ядрашықтың ішінде осы РНК-ның түрлері синтезделеді. Сонымен қатар РНК молекуласы митохондрия мен пластиктердің ішінде кездеседі. Және кейбір вирустардың құрамында ерекше РНК болады. Сондай вирустардың бірі ретровирустар. Ретровирустар басқа вирустардың айырмашылығы оның ақпараты РНК-да сақталған. Ал барлық тірағзыларда ақпарат ДНК молекуласына сақталу қажет. Мысалы, мына суретке берілген ретровирус. Сондай ретровирустардың бірі қазіргі әлемде пандемияны туғызып отырған коронавирус вирусы жатады. Бұлардың РНК молекулалары мутация тез ұшырайды. Сондықтан да неше түрлі ауруларды туғызады. ДНК және РНК түрлері мен формалары. ДНК-ның 3 формасы бар. Олар A, B және Z. Адамдарда ДНК-ның B түрі кездеседі. Естеріңізде болса, B түріндегі ДНК-ның оралымында 10 нуклеотидтен орналасады және әрбір нуклеотидтің ара қашықтығы 0,34 нанометр. РНК түрлері үшеу. РНК-ның ақпараттық РНК, тасымалдаушы РНК және рибосомалық РНК деп үшке бөлінетін. Ақпараттық РНК ДНК молекуласының бір тізбегін көшіреді. Сол негізінде амин қышқылдардың реттілігі нәтижесінде нәру түзіледі. Тасымалдаушы РНК нәру синтезіне қажетті амин қышқылдарды тасымалдайды, ал рибосомалық РНК-да нәру синтезі жүреді және амин қышқылдарының арасында пептидтік байланыстар түзіледі. Яғни РНК барлық түрлері нәрудің синтезіне қатысады. Ал нәру синтезіне қажетті ақпарат ДНК молекуласынан алынады. Сондықтан да атқаратын қызметіне қарай ДНК молекуласы ол ақпаратты сақтайды және ұрпақтан ұрпаққа жеткізеді. Және ДНК молекуласында синтезделетін нәру құрылысы мен РНК туралы ақпарат сақталған. Ал РНК молекуласының түрлері нәру синтезіне қатысады. Ал енді бүгінгі өткен тақырып бойынша бірнеше тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырма. ДНК молекуласына тән құрылымдар мен сипаттамаларды анықтаңыз. Ал енді жауабын қарастырайық. ДНК молекуласында аденин, тимин, азот негіздері болады. ДНК молекуласы екі тізбекті, оның құрамында дезоксирибоза қанты болады және негізгі қызметі ақпаратты сақтау. Келесі тапсырма РНК және ДНК молекуларын салыстыру. Кестеде критерийлер берілген: жасушадағы орны, мономерлері, нуклеотид құрамы, пентоза қанты, молекула құрылымы және қызметі. Осы екі молекуланы салыстырамыз. Дұрыс жауапқа назар аударайық. РНК молекуласы жасушадағы орны ядра және цитоплазма, бірақ естеріңізде болсын, сонымен қатар митохондрияның да
құрамында кездеседі, пластиктерінде құрамында кездеседі. ДНК молекуласының орналасу ядры. Мономерлер екеуінде де нуклеотидтер. Нуклеотидтердің құрамына фосфат тобы, пентоза қанты, азот негіздер жатады. ДНК молекуласында дәл сондай. Пентоза қанты РНК-да рибоза, ал ДНК-да дезоксирибоза. Құрылымы бойынша РНК бір тізбекті, ДНК екі тізбекті. Және РНК-ның атқаратын қызметі нәрус синтезіне қатысу болса, ДНК-ның негіз қызметі ақпаратты сақтау және ақпаратты ұрпақтан ұрпаққа беру. Сонымен оқушылар, біз бүгін сабақта екі нуклеин қышқылын бір-бірімен салыстырдық. Олардың құрылымын, құрылысын, құрамын және атқаратын қызметтерін қарастырдық. Нуклеин қышқылдары ДНК және РНК молекулалары. ДНК молекуласы 2 тізбекті, РНК молекуласы 1 тізбекті. ДНК жасушыда ақпаратты сақтау қызметін атқарса, РНК нәрус синтезін басқару болып саналады. Екеуі де нуклеотидтерден тұрады, және нуклеотидтердің айырмашылығы РНК-да урацил, ал ДНК молекуласында тимин болады. Сонымен біз бүгін рибонуклеин қышқылы мен дезоксирибонуклеин қышқылының молекулаларының құрылысын салыстырдық. Сабақ сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.